Сәлеметсіз бе, құрметті көрермендер. Python бағдарламалау тілінің 22-ші сабағына қош келдіңіздер. Бүгінгі сабақта біз файлдармен жұмыс и нақты файлдарды оқу жайлы айтып кететін боламыз. Біз осы уақытқа дейін біз кез келген ақпаратты экранға шығару үшін print дегенді жаздық та. Осының ішінде мысалға hello деп жаздық, либо hello world деп. То есть now операция, яғни print бізге экранға бірдеңе шығару үшін керек еді. Ал енгізу үшін біз input-ты пайдаландық. Мысалға біз name дейміз де, input дейміз де, осының ішіне типа enter name деп латынша жаза берейінші, мен просто уже тіл дауыстыра беріп шаршап кеттім. И мына жақта біз мынандай f арқылы экранға былайынан жазып, интерполяция арқылы in name дегенді экранға шығару үшін біз былай жасаған едік. Enter name десек, мысалға ол жас деп жазатын болса, міне hello ол жас деп осылай пайдаландық. Сондағы мындағы input деген оператор, яғни input деген оператор, ол бізде ақпаратты енгізу үшін керек еді. Ал мынау print деген ақпаратты экранға шығару үшін, яғни мынандай мәтіндегі текст, мәтінді экранға шығару үшін. И осылай, дәл осылай, бірақ файлдармен жұмыс істеуге болады. Бүгінгі сабақта біз файлдарды оқу жайлы айтып кететін боламыз. Ол нені білдіреді деген сұрақ туындайды. Файлдармен жұмыс істеу үшін біз тура кәдімгі обычный айнымалы арқылы жұмыс істесек болады. И мына жерде файлдың атын мысалға FL деп жазып кете салайын, либо файл десем де болады ғой. Ой. И файлды ашу үшін open деген функцияны оператор пайдалану керек. И осы жерде біз файлдың атын жазуымыз керек. Мысалға мен файлдың атын hello.txt деймін да, одан кейін барып екінші параметр ретінде мына жерге біз не жазуымыз керек? Режимін жазуымыз керек. Python-да оның режимдері бірнеше режим бар. R, W, X, A деген бар. Одан кейін бір тағы плюс ба, сондай бірнеше модульдер бар. Бүгінгі біз модульдің ішінде R-ды таңдайтын боламыз. Өйткені бізде R деген read деген сөзден қысқартылып алынған, read деген оқу дегенді білдіреді. То есть мынау біз файлды оқу үшін ашу керек болатын болса, біз мына жерге міндетті түрде R деп жазуымыз керек. И осыны ашу кезінде біз мынандай нәрсені пайдаланатын боламыз. Бізде қазір қарайтын болсаңыздар, экранға осы файлдың ішіндегі ақпараттарды шығару үшін print. И одан кейін барып файл точка read деген функцияны жазу керек. И енді қазір мына запускқа кетіп қарайтын болсаңыздар, міне менде мына жақта hello деген папканы алдын ала создать етіп қойдым. Мына ішінде міне олжас санжар мадина деп тұр. Бірақ қазір біз пока бірінші мына олжас деп жазып салайық. И енді қазір мынаны қарайтын болсаңыздар, мен мынаны запускать етіп қарайтын болсам, мына олжас деген файл пайда болды. Сіздерде мынандай файл создать ету үшін просто бүйте саласыздар, мен қазір өшіріп тастайын. Мына жерде новый файл создать етесіздер да hello.txt, и осының ішіне атын жазасыздар, мысалға мадина деп. Енді қазір мына запускать етіп қарайтын болсаңыздар, міне мадина деген экранға шығып тұр. Егер де біз оны былайынан бағанағы бірінші мысалдағындай файл read деп айнымалыға теңестіріп аламыз да, и осыны біз енді print былайынан экранға шығарсақ болады. F hello дейміз да, и мынаның ішіне мадина деп оны былайынан жазу керек. Осының ішіне name деген жазамыз, одан кейін барып леп белгісін қоямыз. Сол кезде міне запускать ететін болсаңыздар, hello мадина деген сөз шықты. Егер де қазір мынаның ішінегі барып ауыстыратын болсам, мысалға санжарға ауыстыратын болсам, енді қазір мынаны запускать етіп қарайтын болсаңыздар, міне hello санжар деп экранға шығып тұр. То есть мынау read деген файл арқылы ақпаратты енгізіп тұр. Ол input операторымен тең, яғни екеуі бір функцияны атқарады. Біз input-та просто клавиатура арқылы енгізетін болсақ, мына жерде уже біз файл арқылы ақпаратты енгізіп жатырмыз. Енді осының мынау файлдармен жұмыс істеудің бірнеше функцияларын айтып кетейін. Мысалға print дейміз де, файл точка мынандай нәрсе бар, closet деген әдіс дегенде айнымалысы бар. Қазір егер де осы свойство дейді, атрибут дейміз ғой,
Mana mana barsangizlar property deb ekranga chiqib tur. И ол бізге false дегенді білдіріп тұр, өйткені бізде файл ашық тұр әлі, open деп біз аштық, ол әлі жабылмады. И екінші нәрсе бар, ол да дәл осындай функция, бірақ енді қазір closet-тің орнына біз mod деп жазамыз. И mod деген нәрсе мына R дегенді білдіреді, біз мына жерге жазған нәрсені білдіреді, яғни қандай режимде ашылып тұр, біз файлды оқу үшін ашып жатырмыз, яғни read деген R деген read-тан қысартылып айтылған нәрсе. Енді қазір тағы да бір несі бар, үшінші нәрсе name деген бар. И оны қазір запускай деп қарайтын болсақ, мына hello.txt деген нәрсені ашып айтып тұр, ол біздің файлдың аты екенін білдіреді. А одан кейін мына файлдың айтып кететін нәрсе, мысалға сіздерде мынандай рабочий столда бізде мына Python деген папканың ішінде тұр ғой. И сіздер мына hello.txt деген біздің оқып жатқан файлымыз міндетті түрде сол Python'ның файлы екеуі бір жерде тұр. Біз мына sabak22.py деген файлмен жұмыс істеп жатырмыз ғой. И ол мына sabak22.py мен мынау hello екеуі бір жерде тұр, яғни бір папканың ішінде тұр. Сіздер соны ұмытпаңыздар. Егер де қазір мына hello-ды мен бір басқа жаққа лақтырып тастасам, мысалға мынау hello-ды мына features деген папканың ішіне лақтырып, енді қазір subscribe етіп болсам, ошибка болу керек, мына файл not found error деп. Яғни бұндай файл бұл директорияның ішінде жоқ деп тұр. То есть екеуі бір жерде болу керек міндетті түрде мына Python деген. И енді қазір запускай десек дұрыс істейді. Одан кейін бізде файлмен жұмыс істеудің тағы бір несі бар. Функциясы бар. Бізде мына салға қарайтын болсаңыздар, мен мына жерге бірнеше бір строка код жазатын болсам, мысалға world деп, одан кейін типа well, потом done, потом cat, dog. Осылай бірнеше сөздер жазатын болсам, енді қазір қараңыздар, мен мына запускай ететін болсам, и мынандай нәрсе пайда болды, яғни бәрі бірден шығып тұр біздің экранға. Біз только бірінші строканы оқу үшін просто readline деген нәрсені жазуымыз керек, file.readline. Сол кезде мына бізде бірінші мына hello sanjar дегенді ғана экранға шығарып тұр. Міне мына бірінші строканы ғана. Одан кейін read lines деген функция бар, яғни строкаларды оқу деген білдіреді. И ол барлығын оқиды да, бірақ оны мынандай формада оқиды оны. Типа массив түрінде. И біз осы массивтердің бәрін экранға жеке-жеке шығару үшін былай істесек болады. Біз білеміз массивпен жұмыс жасауды. For i in name дейміз да, одан кейін барып print дейміз да, просто мынаны мына жаққа жазамыз да, и мынаның жанына name емес, уже i мен жұмыс жасайтын боламыз. И енді қазір маған запускай етіп қарайтын болсаңыздар, мына hello dog, hello cat деп. Егер де неге мынау былай шығып тұр десеңіздер, ондай болса ол просто мынандай нәрсені экранға қосып тастаған. Print дейміз де, қазір name-дарды просто экранға шығару үшін қарайтын болсаңыздар, неге мынау жаңа жолдан басталып кетті деген нәрсе. Ой, қараңыздар, мына үстінде мынандай slash n арқылы оқып тұр, өйткені мына жақта барлығы жаңа строкаға көшіріліп жазған. Соның кесірінен бізде мынандай жаңа строкаға n арқылы түсіп кетіп жатыр. Осы read line, read, потом read line, потом read lines деген функциялар бар. Осы үш функцияны біліп қойыңыздар, оларды қай жерде және қандай мақсаттарда пайдалануға болатын жайлы. Одан кейін мынандай нәрсе бар, тағы да бізде бағана мынау файлдардың режимдері бар деп. И қараңыздар, бізде мына hello.txt-ді өшіріп тастайтын болсам, қазір hello.txt-ді өшіріп тастаймын, и мына жерде мына только name-ді ғана қалдырайық та, мына жақта read-ті қалдырайық. Енді қазір қараңыздар, мыналарды өшіріп тастай салайын, керек емес нәрсе. Енді қазір запускай ететін болсақ, бізде ошибка пайда болып жатыр. Міне файл not found, файл not found, no such file or directory деп. Яғни ондай файл табылмады. Сондықтан бізде ошибка пайда болып тұр. Бұндайда да ошибканы пайда болмас үшін біз мынандай x деген режимді пайдаланамыз. Бұл x деген режим, егер бізде мынау hello.txt деген файл болмаса, біздің мынау директорияның ішінде, мынау жерде, мынау рабочий стол, бізде мынау Python деген проекттің ішінде мына hello деген файл болмаса, онда мынау x деген режим сол файлды бірінші жасайды да, яғни сол файлды создать етіп,
Одан кейін барып оқиды. Егер де қазір мына запуск ететін болсақ. Так. Мына мынандай нәрсе пайда болды. Мына hello.txt деген файлды біз құрастырмасақ та өзі автомат түрде пайда болды. И бізде мына бәрі дұрыс не қылды? Not ready болды дейді. Яғни мына айтпақшы мына X режимде ашсаңыздар онда оқи алмайсыздар. Соңына ошибкасы пайда болып отыр. Яғни бұл оқу үшін ашу керек кезде R деген режимді ғана пайдалану керек. То есть X деген режимде біз мынандай функцияны пайдалана алмаймыз. Біз только мынандай файлдың нелерін ғана айтып көріп кетсек болады. Мысалға просто файлдың атын және де модын және де тағы да ашық па жабық па дегенді білдіру үшін. И бізде так мына же X деген файл ашылып қойды. Бізде ой создать етіп қойды. Соң кесін ашып шығып отыр деген кезде өшіптейтін болсам. И мына запуск кететін болсам, енді ашық пайдаланбау керек. Мына бәрі дұрыс. И біздің экранға мына мынау файлдың атын экранға шығарып тұр. X деген режимді бірақ рет пайдаланады. Оны көбінесе просто файлды создать ету үшін ғана керек. Ондайды лучше пайдаланбай қойған дұрыс. Мына R-ді пайдаланған дұрыс. Бізде мына R деген оқу үшін ашу, X деген егер файл оқу үшін ашқан кезде жоқ болса, онда автомат түрде соны құрастырады. Сол үшін керек. Бүгінгі сабаққа қысқаша осы, келесі сабақта файлға ақпаратты енгізу жайлы, ой, ақпаратты сол файлға жазу жайлы өтетін боламыз. Келесі сабаққа қанша сау болыңыздар.